Қайырлы күн, қымбатты тыңдарман. Арнамда сіздерге өте әсерлі әңгіме ұсынғалы отырмын. Жейтін таяқты өзіңнен жесін деп, мені шешеме қосақтап шығарып салды. Сол күні менің балалық шағымның тәтті дәурені таусылған күн еді, деп әңгімені басталады. Әңгіме қысқаша тоқтала кетсем, сіздер тыңдалғалы отырған әңгіме мұңды балалық шақ, шынайы тағдыр. Әңгімені соңына дейін тыңдап, өз ойларыңызбен бөлісіп кетіңіздер. Әкем жарық дүниеден өтісімен біз Ұржаға көштік. Алматыдағы үйімізден алғанымыз бар болғаны 2-3 шамадан киім-кешек екен. Соны автобусқа артып алып, шешемнің төркініне тартыппыз. Әкемізден 3 қалған ек. Үлкеніміз Маржан, ағам Данышпан және мен. Бұрынғы Семей облысына қарасты Ұржар. Өзіне аттас ауданның орталығы. Қысы қақаған аязды, көктемі сұлу, жазы күннің мейірімді нұрына, күзі жеміс-жидекке бай, табиғаты тамаша Ұржар. Қалың Найман, керейдің байырғы құтты мекені. Тұрғындары ақ көңіл, сауықшыл, емешегі езілердей мейірбан, әзілқой және өнер мен білімге құштар, Құдай сүйген пенделер. Шығысында Тарбағатайдың тәкаппар шыңдары осы бір сұлу өлкеге ерекше бір асқақтық беріп тұр. Ұржарда адам баласына көңілді өмір сүруіне Тәңірім барлық жағдайды жасап қойған. Біз осында тұратын болдық. Мен ес білгелі нағашыларымның қабақ түйгенін, бір-біріне ауыр сөз айтып, шексіп жатқан көрген емеспін. Нағашыларым шетінен өнерлі, оқыған, мәдениетті кісілер. Бірі домбырамен күй шертсе, бірі гармонмен ән айтады. Бірі өлең жазса, бірі аймақтағы барлық автокөліктердің хирургы, әйгілі моторист. Бірі Құдай жолына түскен діндар болса, бірі талантты фотограф. 4 жасымда мен осындай адамдардың арасына түстім. Мен білетін Ұржардағы көрші қолаң, туыс жекжат, бір түрлі бала деп атайтын. Оның өзіндік себебі бар. Үлкендердің айтуына қарағанда мен маңайдағы тәмам жұртты жинап алып, өзім бастан кешкен таңғажайып оқиғалардан сыр шертетін көрінемін. Мысал үшін, басқа планеталарға шеккен сапарларым жайлы таңды таңға ұрып, елді еш шаршатпай әңгімелеп береді екем. Немесе сол кездегі КСРО-ның таңбадай басшысы Михаил Горбачевпен өткен неше дүркін кездесулердің нәтижелері жайлы таратып айтады екем. Ол ма? Менің әңгімемді қызықтаған қауымға үйдің қасындағы тоғайдан Гитлер мен боромдар кездестіріп, үшеуміздің 2-ші дүниежүзілік соғыстың салдарынан сараптағанымызды паш етемін. Жұртты күлсіп, айта түс дегендей менің естеліктерімді тыңдау үшін үйінен арнайлы ала шыққан кәмпит пен прәндікті жидемнің етегіне уыстап төгеді. Әлгілерді аузымда бұлаңдатып жеп болған соң шөлдей бастаймын. Әңгімемді ертең жалғаймын деп міндетсе тамағымды кеніп, ишара білдіруім мұң. Жақын маңайдағы дүкендерден лимонад әкелінеді. Бұл кезде пақырыңыздың қиялына жарықтық өзі жете алмай аласұратын. Тархун әкелінсе, мен жаңа тың естеліктерге сөз кешеміз. Бұл мінезімді біліп алған ағайын күнара менің әңгімелерімді тыңдауға әжептәуір дайындалып келеді. Мен де олардың көңілдерін қалдырмауға тырысам. Ол үшін менің балам миым удай жұмыс істеп тұратын. Жаңа 40 өтірікті ойлап табу оңай деймісіз? Ол 1-5 минутта айта салуға келмейтін күрделі және машақаты көп жұмыс. Елді мезі етпеу үшін айтылған әңгіме қайталанбауы тиіс. Оның үстіне айтып отырған оқиғаларды логикалық сабақтастық міндетті түрде болу керек. Бір жерден сондай дүниелерді оқып алып, соған өз жанын бірдеңкелерді қосып,
ұра беретіндей. Мен 5-6 жасымда әлі қат тани қойғам жоқ. Жұрттан түскен гонорарды тең жартысын міндетті түрде ауру ағама әкеліп берем. Ол өз кезегінде маған салған суретін сыйлайтын. Ағам екеуміз дос едік. Менен жасы үлкендігі бар ағам. Нағашыларымның айтуына қарағанда үлкен кісілердің әңгімесін айтады екен. Туғаннан мүгедек болып қалған ағам тапжылмай отырып сурет салатын. Мен оның салған суретіне сүйенуші едім. Бірде ол маған дәптерінің бетіне салынған гүлдің суретін сыйлады. Шетіне бауырым ағасы Даныштан деп жазып қойыпты. Оны мен кейін қат танығаннан кейін оқыдым. Мектеп түгілі балабақшаның табалдырығын аттамаған ағам ол кезде өздігімен әліппені танып оқуды үйреніп алған. Әлгі суреттегі гүл құдды тірі сияқты. Әлі есімде, жататын керуетімнің басына іліп қоятынмын. Таңертең тұрған кезде ағама: «Дәкай, қарашы, сен салған гүл жел соққандай билеп тұр» деп таң қалатынмын. Ол соған мәз болушы еді. Жарықтық. Сол сұрқия күзді есіме алсам, денемді мұз қариды. Қазанның ең бір сүйкімсіз күндерінің бірі еді. Семей жаққа күз ерте келіп, артынан қыс көп ұзамай қылышын сүйретіп, сау ете қалатын. Сондай бір жауынды шашынды, ызғарлы күндердің бірінде мен аяулы ағамнан айырылып қалдым. Біз ағам екеуміз қуыстай бөлмедегі жиналмалы тар төсекте жататынбыз. Бір күні кешке қарай мазасы болмай тұрған ағам менен су сұрады. Ойын баласымын. Шаршап сілікпем шығып келіп жатқан. Мен оның көңілін қимай ожаумен су әкеліп бердім. Ол оны ішпей: «Мынауың жақсы, жылы екен, суығын әкел» деп қайта жұмсайды. Тағы әкелем. Ол құдықтан тартып әкел деп тағы жіберді. Мен баруға ерініп, «Өзің тұр да ал» деп жатып кеп қырсық қанам. Сөйтіп салғыласып жатып ұйықтап қашып кетіппін. Кейін ойлап отырсам, кететінін біліп, өлгенімді көрмесін деп далаға шығара берген екен ғой. Түн ішінде біреу мені көтеріп ап, басқа бөлмеге ауыстырып жатқызып жатқаны есімде. Басқа бөлмеге ауыстырып жатты. Таңертең оянсам, сыртта жұрт жиналып қалған. У да шу. Біреу еңіреп жылап жатыр. Біреу басу айтып жатыр. Түсінбеймін. Басқа бөлмеде жатқанымда түсініксіз. Біз Данышпан екеуміз үйдің қасындағы өзенге нағашы апамыздың қызын бағатынбыз. Күнделікті әдет бойынша атып тұрып, Данышпан жатқан бөлмеге беттедім. Біздің төсек жиналып, бөлмеге басқа төсек кіргізіліпті. Соның үстінде бетіне ақ мата жабылған біреу жатыр. Ашып қалсам, ағам. Енді мен оны оятам деп жұлқылап кеп: «Тұр, тұр Дәкай, қазды шығару керек, апам ұрсады ғой» деп қоям. Ағам қозғалмайды. Көздерін тарс жұмып алған. Бала санам, оның жайдары жанары, жарық дүниені енді ешқашан көре алмайтын түсінбеді. Далаға атып шығып, жылап отырған шешеме келіп: «Анау тұрмайды, мен жалғыз қазға бармаймын» деп қиғылық салып тұрмын. Бір жағынан жиналған жұрттың жылауы маған бір сұмдықты сездіргендей шошынып, даусым бәсең шығып, дірілдей бастаған сезіп тұрмын. Шешем: «Дәкай қатты ұйықтап қалды, ол енді оянбайды» деді. Мен әлі де елең алаң қалпында тұрмын. Бір кезде санамның түкпіріне ағам қайтыс болды деген суық ақпарат жетті. Осылайша мен алғаш рет ажал деген сұмның бар екендігін білдім. Қазалы жұртының бір шетінде «Енді маған кім сурет салып береді?» деп бақырып жылап тұрғаным әлі есімде. Сол кездегі ащы өкініс сезімі әлі күнге дейін кеудемде жаңғырып тұр. Шешем әкем қайтыс болғасын 2 жылдан кейін күйеуге шығатын болды. Бұл мен үшін ең жағымсыз, мүлде күтпеген, жайсыз хабар болған, жасыра алмаймын. Марқұм нағашы апам мамаңды бір жақсы аға үйіне әкетеді. Сол сенің папаң болады деп жатқаны жадымда. Әке орнын баспай қалғыр. Әлгі
жақсы ағамыз. 50 жасына дейін жылқы бағып, дала кезіп, адамдармен араласпағасын түз тағасына айналған. Қарабайыр һәм қатал адам екен. 50 жасына дейін әйел мен бала дегенді білмеген әлгіге менің шешемді сорлап қосқандай. Шешемнің қалың малы ретінде нағашы апамның үйінде бір қара жылқы әкелінді. Сол жылқыны сұмдық жек көретінмін. Ешкім жоқта қорада тұрған байқұс жылқыға алыстан тас атамын. Менің шешеме айырбасталған жануардан өш алғым келгені ғой. Шынымен бір күні шешем ақыры үйден кетіп тынды. Ол кезде Даныш ағам тірі тұғын. Екеуміз қосылып шешемізді жоқтадық. Күйеуге ерте шығып кеткен апайымыз Маржан анамыздың тойына келген екен. Екеумізді жұбатып жүр. Маржан, мамамыз барған үй үлкен. Әлгі болашақ папамыз бай екен. Бәрімізді жарылқап тастайды деген сөздерді айтып, өзі де егіліп қояды. Той болатын күні біз үйге қамалдық. Түннің бір уағы, ешкім жоқ. Мен негізі табиғатымнан шыдамсызбын. Жылауды мен бастадым. Ағам маған басу айтқанымен, өзі де танауын қорс-қорс еткізіп тартып, кемсеңдеп еңкілдей бастады. Шешемізді қимай жылап отырмыз. Қалай ұйықтап қалатынымыз есімізде қалмапты. Ағам сол жылы 8 жасында қайтыс болды. Менің нағашыларымның үйінде жүре бердім. Шешем анда-санда келіп тұратын. Кейін онысы сирей бастады. Соған қарағанда қара қайыстай күйеуі жібермейтін болу керек деп топшыладым. Мен қазір 6-дамын. Күнде бір ермек тауып алып, ағам мен анамды ұмытуға тырысып бағып жүрмін. Түк етпейді деп қоям. Өскесін мамамды ана бір сорайған сұмырайдың құтқарып алам деп өз-өзімен серттесем. Сол ұлы жорыққа аттану үшін ағаштан қылыш жасап садақ иемін. Күнде кешке қарай қысқа көшенің ана басынан мына басына дейін жүгіріп жаттығамын. Бір күні шешемді құтқарамын. Шешем кеткеннен кейін бұрынғы менің әңгімемді асыға күтіп жүрген тыңдарманым енді еңбексіз кәмпит-сәмпиттерін беретінді шығарды. Біреу қолыма құрт немесе пішіна бере қалса, бірі әңгіме бастай қалсам, рахмет, айтпай-ақ қой деп, басымнан сипап, күрсіне, мүрсіне кете баратын. Мен оған не боп қалды ей, деп артынан қуып барам. Жетіп алғасын, бір әңгіме айтып берейінші деп жалынам. Ол жоқ, кәмпитті былай-ақ ала қой дейді. Мен түсінбей далмын. Олардың мені аяп жүргендерін қайдан ғана білейін. Мен түсінбей далмын. Осындай 2-3 жағдайдан кейін жыным ұстап, тегін келетін тәттіден бас тарттым. Содан бері тәттіге жаным қас. Мүлде жемеймін, осы күнге дейін. Бір күні жеңгемнен күштілеп тұрып шапалақ жедім. Содан ойбайға басып нағашы апамның қойнына тығылдым. Сөйтсем сөредегі тұрған алманы сұраусыз алған екем. Ол алма ағамның балаларына арналған екен. Алма дейтін аулада шашылып жатады. Соның өзі қолмен теріп алмай, неге дайынға жүгіреді деген әлгі шапалақ жеңгемнің уәж екен. Апамның айқайға басқанын көрсеңіз сол күні. Маған емес әрине. Апам мені керемет жақсы көретін. Менің әжем жайлы қызықты әңгімелерді де сол кісі айтатын. Тұңғыш күйеу баласын өз ұлындай көрген екен. Есімде қалғаны, нан зауытында жұмыс істеп жүріп, оң қолында саусақтарын тегіс айырылған апам күн ұзаққа картоп аршып отыратын. Ырғағы әдемі бір әнді ыңылдап отырушы еді. Мен шапалақ жеген күні үйдің іші салқын тартты. Ертесінде шешем келді. Апам оған, балаңды өзің алып тәрбиеле. Менің енді шамам жоқ. Оның үстіне мына жақта жүріп, жеңгелеріне жексұрын болғанша жейтін таяқты өзіңнен жесін деп, мені шешеме қосақтап шығарып салды. Сол күні менің балалық шағымның тәтті дәурені таусылған күн еді. Біз силикат кірпіштен салынған, ақ қаңылтырмен төбесі жапқан, ауласы ат шаптырымдай үйдің алдында келіп тоқтадық. Анам осы үйде тұратынын айтпай-ақ түсіндім.
Әлгінің үйі шынымен үлкен екен. Өзі бақуатты тұратын кісі екен, анандайдан көрініп тұр. Аулаға имене кірген мен ең алдымен сиыр сауып келе жатқан бір апаны көрдім. Апа жүрген жердің бәрі мейірімге толы болады деп ойлайтынмын. Оның бекер болып шықты. Қора жақтан шапшаң жүріп жеткен әлгі апамыз сүйкімсіз бір қап қара кемпір екен. Мені көре салған кемпірдің көзі бағжаң ете қалды. Сол жағына қарай шырт түкірді де. Әлгі мыстан кемпіріміз сүтін қоюға клетка кіріп кетті. Мен бүрсе түсіп, шешемнің бауырына тығылдым. Біздің жарылқауша әкеміз малда жүрген болып шықты. Онымен танысқым жоқ әзірге. Сыртынан бір көргенім болмаса, кешке жақын әлгі машинасын гүрілдетіп үйге жетті. Бойы биік, мойны жуан. Білектерінде бұлшық еттері ойнап шығып, тамырлары білеуленіп тұрады екен өзінің. Құс тұмсық, өне бойынан қара күштің қорқынышты ызғары естіледі. Қабағым үнемі түксейтіп жүреді екен. Екі сөзінің бірі әкеңнің аузын бәлен қылайын. Шашы бурыл тартқан, ат жақты, дөң қабақ, көзі үлкен көкшіл. Бірдеңе ұнамай қалса тісін шықырлатып қояды екен. Қысқасы, мендей нәзік балаға мұндай қуатты қара дойыр адам ұнаған жоқ. Қатыгез екені байқұс жүрегім бірден сезді. Барар жер басатын тау жоқ. Осы бір табиғаттың үлкен қателігімен бірге өмір сүретін болдық. Мен шешем оған таныстырып жатыр. Осында тұрады, апасы осында жіберді. Қасымда болсыншы деп жатыр. Анау маған ызбарлана қарап, ой әкеңнің аузын деп мені бір сыбап өтті. Көшедегі балар осы бір сұмпайы боқтық сөйлеммен маған қаратып айта қалса, жағаласа кетуші едім. Қазір оның іске асуы өте қиын екен түсініп тұрмын. Әзіргі әліптің артын бағайын деп өзімді өзім сабырға иландырдым. Кейін оның осы сөзіне етім үйреніп кетті. Әуелі ішімнен өз әкеңнің тағы аузынан ұрайын деп күлімсіреп тұратынды шығардым. Кенет әлгі әкетайым, шалбарыңды шеш демесі бар ма? Онысы не істеп шешеме жалтақ-жалтақ қараймын. Шешем оны естімегенсіп, клетке сүйреулі тұрған сыпыртқыны ала салып, жанұшыра ауланы сыпыра бастады. Мен кірерге жет таппай тұрмын. Шалбарды шешкен несі? Ей мақау, кереңсің бе не? Шалбарыңды шеш дедім ғой, деген күркіреген дауыстан селк ете қалдым. Неге папа? Қайдағы папа? Мен саған папа емеспін. Мені аға деп атайтын боласың. Ұқтың ба? Жарайды, қалауыңыз білсін. Шалбарды шеш. Кәні. Шешпеймін, ұялам. Ұялатындай қыз емес шығарсың, а? Ұлмын мен. Дәлелдеші кәне, ұл болсаң. Мәңіз ендеше. Ой, Томаш, мына балаң кәпір ғой. Бұл үйге мен сияқты кәпірлерге кіруге болмайды екен. Ертесіне машинамен мінгізіп алып, өгей әкем Ғабит деген бір хирургке апарып, шырылдатып сүндетке отырғызды. Қара жер хабар жеткізбесін. Қали Асқармен таныстығым осылай басталды. Оны былайғы жұрт қалаң деп атайды екен. 2 аптадай нағашы ағамның менімен жасты қызының көйлегін киіп алып, етегін желпілдетіп ауланы сыпырып, су тасып жүріп, мені мұсылман қылған Қали Асқарды зерттеумен болдым. Кез келген адам қандай жағдайға тап болмасын, бірінші кезекте қауіпсіздікті ойлайды екен. Мен де сол ойдың жетегінде жүрдім. Қауіпсіздігімді қамтамасыз ету үшін келесідей нәрселерді істеуімізге өзіме өзім уәде бердім. Бірінші, көп сөйлемеу, екінші, салғыласпау, үшінші, айтқанды бұлжытпай істеу. Осы 3 ұстаным мені әлгінің қара бұжыр жұдырығынан аман қалдыратын секілді болып көрінді. Бірақ бұл ұстанымдарды дана уақыт түкке тұрғысы етті. Оңаша жерде желкеден түйіп қалудан басталған қалаңның маған тиісуі күн өткен сайын үдеп дамып, түрленіп, мың құбылып, жаңа формаларға ие болып, өгей әкемді тың ізденістерге жетеледі. Қалекең баланы ұруды өнер
деңгейіне көтерген адам. Мысалы былай: «Ей, иттің ғана күшігі бері кел» деп айқайлайды. Үшінші ұстанымды іске асыру үшін алдына жетіп келем. «Сені кім шақырды ей?» деп әлгі мені күректей алғаннан иектің астынан періп қалады да мұрттай ұшырады. Артынан қарқылдап мақұлықтарша күледі. Мен безе жөнелем. Келесі жолы тағы шақырады. Тағы ұратын шығар. Бармай-ақ қояйын деп қора тазалап немесе малға шөп салып жүре берсем, тағы да пәлеге қалам. «Шақырғанда неге келмейсің, сілімтік?» деп енді қолдың қырымен дәлдеп тұрып желкеден ұрады. Тоқалаң ассасы, жылауға тағы болмайды. «Шешең айтсаң өлтірем» дейді. Жыласам көзім ісіп кететін екеуміз де білеміз. Сондықтан мен жылаумауға үйрендім. Бұл маған көше төбелестеріне қатысу үшін зор тәжірибе болды. Күйреп жатқан жерлерден жеңістің бір ұшын көріп, пайдалы бір дүние алып шығуға мен содан бері машықтанып алдым. Көше төбелесі демекші әлгіндей соққылардан кейін мен бала-шағаның жұдырығын маса шаққандай құрлы көрмейтін болдым. Ал өзім қалаңның маған қолданатын әдіс-тәсілін қарсы келген жүгермектерге мейлінше пайдаланатын едім. Жарты жылдан кейін біз тұрған көшедегі балалар мені екінші атаман етіп сайлап алды. Мен тек қана Тілеукештен ғана именем. Ол шындығында шымыр және өте әлді бала болатын. Кейін екеуміз адам айыра алмайтын дос болып кеттік. Екеуміздің басынан кешіргеніміз жайлы төмен жақта әңгімелейтін боламыз. Арада бір жыл өтті. Мен 7-ге толдым. Көшедегі балалар мені көрсе құрақ ұшады. Бәріміз мектепке барамыз деп дайындалып жүрміз. Бірақ қай мектепке баратынымыз белгісіз. Оны үлкендер ғана біледі. Шешем өмір-бақи орыс тілі мен әдебиетінен сабақ беріп келеді. Қазақшасы кез келген қазақтан артық. Елдің бәрі сотқа арыздану үшін, әкімшілікке хат жаздырып алу үшін шешеме келетін. Қазақша тұп-тұйнақтай етіп жазып берген ол елдің ризашылығына бөленіп жүретін. Әлгі даңғоймен шешем әдеби тілде келістіріп тұрып сөйлесетін. Соған анау боқтықты қоспай сөйлеуге тырысып, мәдениетсіп, жетісіп қалған. Онысын тіпті күлкілі еді. Арасы боқтықпен жалынбаған соң айтқан сөзді ұйқаспай, басы жоқ, аяғы жоқ сөйлемдерді құрауға тырысатын. Болмағасын әңгіменің аяғында басып, шұлғып, дәу-дәу қолдарын сермеп, иығын қиқаңдатып, мыңқылдатып, біресе тұрып, біресе отырып арасында анау ше деп қойып, ақыры ишараға көшетін байқұс. Маған бұл шешемнің оны жазалап жатқандай көрінетін. Менімен анам тек орысша сөйлесетін. Сөйтсем мені орыс мектебіне берем деп дайындап жүрген екен. Мен болсам тілмен жағыма сүйеніп, екі тілде сайрап берем. Алматыда тілім балабақшада орысшаға шыққан екен. Ал үйде бәрі қазақша сөйлейді. Сондықтан мен мектепке бармай тұрып, екі тілді бала болып өстім. 1-ші класс. Үржардың дәл ортасында Киров атындағы ескі мектеп бар. Бүгін ол Жансүгіров шайырдың атында. Сол мектептің табалдырығынан Олег деген орыстың бір баласымен қол ұстасып аттаған едім. Олешка екеуміз бір партада 3 жыл отырдық. Кейін ол сыныптас досым үй ішіне Германияға көшіп кетті. Сықырлақ парталарымыз жылда боялған соң ағашынан гөрі бояуының арқасына қалыңдай беретін. Бұрынырақ төселген ағаш едендері де сықырлақ. Тақтайларының арасы ашылып шашылып қалған. Талай қаламсабымыз сонда түсіп ғайып болатын. Мектептегі өмір маған үйдегі тіршіліктен қымбат еді. Елдің балалары соңғы сабақтан соң үйіне қашса, мен мектептің кәнігі қарауыл секілді айналсоқтап кетпей жүретінмін. Үйге барсам қара кемпір берген суып қалған макарон жейсің. Одан кейін қара озбырдан таяқ жейсің. Еш өзгермейтін күнделікті тіршілік. Қарын ашқан соң еріксіз портфолиоңды сүйретіп үйге қарай аяңдайсың. Үйде сабақ, оқу деген бір қасірет. Кітап ұстаған қолдарыңды иығыңмен қоса жұлып алардай. Әлгі дәу жетіп келеді. Немене оқымысты болып, менен менің інілермен керемет болып кетем деймісің? Қу жетім, айда кет,
бұзауға бар деп түйгіштеп жіберетін. Өзі кітап атаулыдан қарадай қорқатын. Шешемнің жинаған кітаптарына қарап тұрып, осының ішінде бірде-бір сурет жоқ, несіне осы қалың қағазға шұқшиядай осы жырт деп таң қалып жүретін. Бірақ сол қараңғы адамның ішінде тәңіри рух бәрібір сол кітаптарда ғаламат күш бар екенін сездіретін сияқты көрінетін маған. Әйтеуір бұл шешемнің кітаптары, мен шешемнен туған, маған өш. Менің кітапқа өстігімді ол біледі. Сондықтан зал үйдегі мұқабалары әдемі кітаптарға жолатпауға тырысатын. Мен болсам, ол ақыл-ой теңізіне шомылуға әлі даяр емес екенімді білемін. Бұл жағдай қалаңның қаперіне де кіріп шықпайды. Қалаң жарықтық арақты шелектеп ішетін ауыл сарбаздарының бірі еді. Кейін кезде ол қылығын жиілетіп жіберді. Дәу адамның мас болғаны тіпті үрейлі болды. Екі көзі алақтап сүріне қабына құлағанда аузынан сасық иіспен қоса боқтық тамаша үлгілері көрші тұратын тамам жұртқа жайылып жатушы еді. Бірақ мен оның шешемді сабаған көрген емеспін. Өтірік айтудың қажеті жоқ. Есесіне менің басыма әңгір таяқты әбден ойнатушы еді. Қыз кезі құдай атқан бір түн қалаң араққа сылқия тойып кеп ауыз үйге кіре-міре құлады. Шешем мен қара кемпір қал үстінде жатқан нағашы апамның үйіне кеткен. Үйде жалғыз қалған, менде еш жоқ. Тұрғызайын десем басыма пәле тілеп алам. Тұрғызбайын десем тағы болмайды. Сілейіп қарап тұрмын, бір кезде тірі екен. Қозғала бастады, тұрды. Еш нәрсені көрмей тұрған көкшіл көздеріне менің бала сұлбам ұшырасты. Кенет маған тап келді де, құшақтап еңіремесі бар ма? Менің де көңілім босап жылай кеттім. Маған бірдеңе көрінген шығар, тәубесіне келіпті ғой, сорлы қаланым деп қоям ішімнен. Бір кезде сен оңбағанды асырап жүрген, менде ми жоқ. Ми жоқ деп қазандай басын қабырғаға дүрсілдетіп ұра бастады. Зәрем зәр түбіне жетті. Бір пәлекеттің басталатын ішім сезіп тұр. Қазір ұра бастайды. Жоқ. Мені қолымнан жетектеп залға келеді де орындыққа отырғызады. Сосын бетіме ұзақ тесіліп қарап отырады. Одан да ұрғаны жақсы екен. Шүңіреген көк көзі өңменмен өтіп бара жатыр. Сосын жақындап келді де белінен белбеуін шешіп, қолдарымды орындыққа арқасына байлап бастады. Кімнің өлгісі келеді дейсің? Мен дереу айқайға бастым. Жап аузыңды, иттің күшігі деп дүрсе қоя берді қалаң. Мен біткен жерім осы ғой деп имамды үйіре бастадым. Қалаң қиқалаңдап барып, қабырғадағы сербанттың есігін ашты. Бірдемені іздеп жатыр, бір кезде іздегені табылды. Жақында қалаң Алматыға барып келген. Сол кезде қарақшы пышаққа әуес демекші, мал соятын бірнеше сояудай қанжарлар алып келген еді. Соның біреуін алып шықты. Бітті шаруам. Құдды бір кинодағыдай есінен ауысқан қалаң маған дұрыс қоя берді. Жетімек, мен мына пышақты не үшін сатып алды деп ойлайсың? Мал сою үшін, ағатай. Мен сені сою үшін алғам мұны. Аға, қойыңызшы, қазір бәлем көрсетем саған. Жас кезінде қалаңды бір бойжеткенге үйлендірген екен. Әлгі байқұс әйелін бұл нақұрыс байлап тастап, бауыздамақ болғанда жұрт улап-шулап әрең айырып алыпты деген әңгімені талай естіген едім. Сонысы рас болып шығайын деп тұр. Бірақ мені құтқаратын тірі жан жоқ қой. Мен енді құтылудың амалдарын қарастыра бастадым. Қолымды байлаған белдік босап үлгерген. Егер жақындап келіп ұстаса амал жоқ. Қашсам қазір кету керек. Артымда терезе. Қолымды босатып алғанымды байқап тұрған қалаң жоқ. Мас. Бөлменің бас жағында креслода пышағын жалаңдатып мені боқтап сөйлеп жатыр. Жан тәтті. Қолымды босатып алып атып тұрдым. Қалаң да тұра ұмтылды. Орындықты көтере мәтіре басынан салып қалдым. Гүрс етіп қалаң бір денесімен еденге құлады. Бірдеме деп міңгірлеп ұйықтап қалды. Мен есім шыққаны соншалық есікке қарай жүгіргеннің орнына терезеде бірақ
қарғыдым. Дала қыс. Үстімде іш киімнен басқа лыпа жоқ. Тұрсынғазаның үйіне келдім. Қақпасын тырсылдатып, соққылап жатырмын. Үй жаққа қарап, қалаң көрінбей ме деп қарап қоям. Бір кезде даланың шамы жағылды. Көретін жарығым бар екен. Нағашы апам қал үстінде жатқан мені шақырыпты. Таңертең безілдеп жатыр. Шешемді шақыртып ап, мына балаға ешкімнің қолын тигізуші болма, деп қадап-қадап айтты. Сосын бір қорқынышты қорылға басқаны есімде. Апамның жетісін өткізіп, шешем екеуміз үйге қайттық. Қалаң жолаушылардай қарсы алды мені. Басымнан сипап, мұрнымнан шымшып қояды. Онысы түсінікті, ешкім білмесін дегені. Кімге айтам? Шешем болса жүрегі ауырады. Туысқанға айтсам төбелес болады. Тағы мені мерт қылуы мүмкін. Әлгі жағдай қалаң үшін ұмытылғанмен, менің жүрегімде тіккен болып, мәңгілікке қадалып қалды. Бұл оқиғадан кейін мен еш нәрседен қорықпайтын болдым. Тіпті алдымнан пышақ алып жүгірсе де, өліспей беріспейтінім ақиқат. Көшедегі балалар мені көпті көрген ардагер ретінде көреді. Қалаң қанша жасырғанмен, кіп-кішкентай көше, елдің бәрі оның мені ұрып соғатын біледі. Маған солардың білгені жақсы. Тым құрғанда балалар аяғын тартып жүреді. Көшеге шыққан сіз мына жолдарды жазып отырған пақырыңыздың кеудесін көрсеңіз. Дөңгелеп жүретін мен қақпадан шыға салысымен балалар жүгіріп кеп маған амандасады. Паңдаланып тұрып, тілеукештен басқасын тіліммен түйреп-түйреп мазақ етем. Оған толық құқым бар. Екінші атаманмын. Көшедегі жүгермектердің бәрін бір шыбықпен үйіріп алғанымды қалаң біледі. Кейде көшеге шығып, шылымын шегіп отырып, «Ей, қайсың балаңды менің сары сапалағымен шығарасыңдар» деп көршілеріне одыраңдап қоятыны бар. Ондайда көрші қатындар есуас неме, біреудің жетім баласын төбелестіргіш қорас қылмақшы ма, жынды деп тоңқылдай бастайтын. Оған қалаң шімірікпей, өте бір жағымсыз түрде қарқылдайтын.